Бауырыңның көті қышыған кезде. Айналайын, бүркітім, айналайын. Дәп-дәу болған көтеннен айналайын. Ай, Чапөк, ана жолы не болған есінде ма? Просто ана жолы кішкене духым аз болып қалды. Айта, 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 духым аз болып қалды. Не, қазір көп болып тұр ма, не? Иә, потолокты жарып тез кетейін деп тұр ғой. Мен өлең шығардым ғой. Әй, бүркіттер не десе де о десін, босқа былай көтегімді жемесін. Қалай шықты? О, шашы. Бүркіт аға, сіз мен не дегенімді естідіңіз бе? Жоқ, естіген жоқпын. Білесің, құлағым естімейтін. Назар аудармаңыз. Білесіз ғой Чапөктің басы істемейтінін. Е, в смысле? Ана жолы айттым ғой мен саған, көтің қыс деп. Фу, мал.